Астана түркі әлемінің саяси экономикалық мәдени орталығына айналып отыр. Бұл түбі бір түркі жұртының көреген көсемі президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ерен еңбегінің жемісі дейді түркі кеңесінің басшылары. Елбасының тікелей бастамасымен дәл осы түркі кеңесі және түркі тілдес мемлекеттерінің парламенттік ассамблеясы мен ақсақалдар кеңесі құрылып, түркі академиясы бой көтерген болатын. Қазіргі таңда бұл іргелі халықаралық ұйымдар туыс халықтардың бірлігі мен байланыстарының нығаюына өлшеусіз қызмет етуде. Астана күніне орай түркі жұрты бүкіл алты алашты мерейлі мерекесімен құттықтады. Астанаға алғаш 2 жыл бұрын келдім. Еуропаның таңдаулы шаһарларынан кем түспейтін көрікті қаланың аз ғана уақытта бой көтергеніне таң қалып едім. Қазір тіпті жайнай түскен шығар. Қазақстанның түркі дүниесіндегі орны бөлек, ал оның бас қаласы Астана барлығымыздың ортақ мақтанышымыз. Астана қаласында соңғы жылдары көптеген үлкен мәдени, саяси, экономикалық шаралар өтіп жатыр. Түркі кеңесінің тұрғысынан бұлардың біреуі өткен жылы Астана қаласы түркі қалаларының мәдени ел ордасы ретінде ең бірінші рет осы Астана қаласынан басталды. Бұлардың бәрі нені көрсетеді? Келешекте Астана қаласы түркі әлемінің нағыз саяси, экономикалық, өнер және гуманитарлық орталығына айналуына бірден бір алғышарттар деп есептеуге болады.